Урамнарда суқба етлер саны күннен-күн арта. Кишилерге ташлану чыраклары көбейді. Куршы республикада хатта 4 яшлык баланың ғымыры үзілген. Проблеманы халеті болырма? Эфирда тайны нуқтасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов есенбісіз. Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар, қағиданы барығызда біле. Келешмесегіз қызыл түймеге басасыз, келешсегіз яшілге хам ок нейтралитет белгісі. Проблема шынанда бар, йылдан йыл келе ол. Нендерек өзгерішлер бар, хам нәрсе білен күрешірге керек бұл шырақтағы білі қағында. Біздің елек сайт заманында бөтен әтлер бойынша проблемын шығал етілген барымызды біле, біз әтлер отылайды. Қазірге елларда деп етәбіз енді яңа әтлеріне яқы тұрған федерал закон шықты. Шоған көре, ол федерал закон бойынша шәһәрлерді көрәбіз бетенді сары бір қылы әтлер қылауында бір қысы табылған болса, ол приютта болған деген сөз, ол теге орыстың сөзі бар, бет, собаки в законе, аларанда қоядыр паркта яталар екен, алар законны бұзмайлар, алар приютта болғаннар, алар регистрация, стерилизация, кастрациялар өткеннар, бешенстводан приевке асалған, хем шығарып жіберілген деген сөз. Лекен бұл бет проблемадан құтылу юлы деген сөз түгіл әлі, бары бір шырақлар бар, хамында барысы да халеттілмейдер, Ферит әфенді, келешесіз мі сіз? Да, келешіп бітмес едім, шығарып жіберген үтіні бейтаны ошатырға керек, а ошамаған үт нешлерге дейш. Ол бейт кішіге тошыланашақ. Бір тошыланған үт, екінші мәртебе тұқтамай бетін, аны бірнешікте тұқтатамайсың. Прививка ясаптанда, стерилизация, пастерилизация ясаптанда, бірнешікте тұқтаты болмай. Бұл проблема бүгінгісі кіні шешілмеген деп әйтір едім. Сіз де келішмейсіз, нендей рек фикірге қоршы келесіз? Ол суқба етлер, аларын алсақ, алар қарбірсінің өз территориясы бар. Аларына шул программа дұрыс үшілеген шырақта, шул алар ешілген территорияға кері қойтаралар. Аларына біз отқан шырақта, мені оңлауымша тағдим етелер кері шул программаға қойтарға. Йоқ, әтлеріні кері қойтару тұрында барамында, онда ел яңа программы тұрында түгіл? Алар бетінде өз территориясын яқылай. Ол әтлер анда болмаса, шул территорияға бөтен қырғы етлер келешек, социалешмеген. Хамінді проблема тоғанда көп керек етеші. Дәріс аңылып тұрмадыңыз. Бұл федерал закон бойынша ол әтлер оннан тұтып алына, мен әйткен мұна бұл приютта ол процедуралар шыраны, шоңнасың закон негізінде шулы ғырынға, анда ұртша среда обитания дегенде қоян тұтыла, шонда ол әтлер жіберілерге тейш. Ол шулай шыраны. Мұна ошатылу мәселесін айтасыдым. Кішілер бет бәрібір шулық шүпліклер гәнін дейдер озы қолдықларын тошылай. Әтлер мен ашулар білен тұқылана, қамалар өз территориясын яқылай. Ләкін проблем қобатына біз, Рифат әфенді, мен неші керек халеттерге, елдан елбіз аған тұрында сөйлеші әбіз. Ол шығарған әтлердің тішләмей деген гарантия бересіз мәсіз? Мен әбі ұсары бір кібілен, бүтін үсішленген кастрацияланған ол әтлер тішләмей деген. Мен әбізің бақшада ері берет, мен бір ненде де гарантия бер алмай, ол мені тішләмей ешек деп. Сіз әнің қатя бі қозық үшін алдығыз ма соң? Юқ. Бұл бір ненде ұйланылмаған, біздің анды ұйланылмаған законлар бүгін бік көп, қавадан түшкен, мен мұнды шығыр бар. Әт кішінің досты дейлер, шулайдыр да шулайын, деген ұтма бұл достыңның қазық түшілері барын. Әтнің қазық түшілері бар, қам ол қар уақыт түшілерге мүмкін, балаларыны да түшілерге мүмкін, ұлыларыны да түшілерге мүмкін. Менім біргіне фикірім. Мені бұл шырақта бір кімді текшір алмай, ол үт ярар кастрацияланған, нешеден кастрацияланған, кім текшіраны қойда, ұранда текшірелер үшілі, неше бас текшірілген, біргіне болдығады. Мен де айттым, суқба ет деп әйті өдіріс түгіл. Хұжасыз үтлер бар, хәм хұжалы үтлер бар. Хұжалы үтлер үшін, әгер ол тәртіп бұзып тілесе қойда ерікен, оның хұжасы жауап берге тиеш, ә, бүтінлей хұжасыз әт бұлмасқа тиеш. Ол бірнешікті стерилизованы да, бірнешікті бұлмасқа тиеш. Ол ұсып ляцитерге тиеш. Приютлар, бұларыны дұрыс күн айткенде, бұл үтлер үшін түрмелер. Менің репортажлар қорағаным бар ол тұрда. Олар нендей халде, онда жаны болған кіші ішлей алмай, ол көзлерге қорап, хужалары қолдыралар екен. Хужа түлерге тиеш, кімді қолдыра екен, мұның үшін. Хәм ол үтіні бір кімді алмаса, ол үт
Усыпляться итерге тиеш. Хам вакыйгалар кабатланып тура, кызганыч. Камиль эфенди, сизге де иш мурожагат ителердир. Мында бит инде барыбер шишууларыңыз эреге керектир. Йоклатырга, мында периодларда тутурга, мында барыбер кишилер зыян күрө кебек болуп чыга. Мында бит элалар бааларга гана түгел, улуларга да ташлана. Биз күрүп турабыз, инде гана жыраклар турунда бизге сүйлөймөйлөр. Мына маселеден чыгуу жолу барбы? Эле ул биздин барыбер шулай кабатланып келешек малга табады. Мына Кинг жамагатчылык арасында мына тәрбия ише дигән әйбер шәһәр җирлегендә, авыл җирлегендә бездә әле кызганышка каршы бик түбән алып барыла. Законнар бар, законнар бар, әмма ләкин катгый далар аларны үтәүче генә юк. Мына шәһәр җирендә булсын, авыл җирлегендә булсын, мин үзем авыл җирлегендә яшим, эт асырым, иртә белән көнгә бер тапкыр аны әгәр дә син алып кырга алып чыгып әзрәк кенә теге күңелен күрмәсәң, ул инде рәнҗи башлый, эт асрау бик зур җаваплылык. Ә бездә кирәк мул тели, мәсәлән, аның баласы, кичкенә ни кичек тели икән алып кайта, тәрбия аламы алар, ашата аламы вакытында. Менә кызганычка каршы ким тели шул эт асырый, ә кирәкмәгән чагында ул аны ыргыта алып нитеп ыргыта, бигрәк тә инде кичекләр йөртеп кайтса эте. Менә бездә йөзләгән, үзем яшәгән авылда йөзләгән эт барайым. Алар менә карап торам мин Барыбыз да чыгабыз кырга, ләкин закон бар. Беребез дә бит кызганышка каршы шәһәр җирендә ул бигрәк тә күренә. Этне нигә прогулкага алып чыгалар, әмма ләкин кулында көрәк тә юк, бер нәрсә юк. Эт теләсә кая үзенең йомышын башкара. Менә шундый мәсьәләләр бигрәк тә менә эт төннәр буе өреп чыккан ниләр бар, фатирлар бар, мөрәҗәгать итәләр. Аларга да закон бар, штраф та бар, каралган. Кызганышка каршы бездә әле халыкта менә бу мәсьәләгә аңнату кирәк күбрәк. Чөнки эт асрау зур җаваплылык. Аның гынахсы да зур. Мәрхүм әти әйтә торган иде, хайванны алып асрый башлыйсың икән, үзеңнән элек аны тәрбияләү ягын карарга кирәк. Ә бездә кызганычка каршы ул бер күңел ачу нигенә күпләр өчен һәм дә алар менә шуңа фаҗигагә китерә. Этләр ул эт булып кала, алар законны укымый, шуңа күрә алар теләсә кайсыбызны тешләп алырга. Һәм алар кешеләрдә бит әле бу очракта ике категорияга бүленә. Гөлүсә, менә килешәсең икән, кемнәрдер этләрне инде аларга дуслар буларак карарга киңәш итә һәм аларны бу очракта шул йоклату да, мәсәлән, оту да ул инде безнең бүгенге гуманлык принцип аларына туры килми дип. Икенчеләре әйтә киресенчә, менә аларны бары тик шул очрак белән генә без кешелекне коткарып кала алачакбыз дип. Чөнки менә бу ташлану очраклары тагын киресе. Менә монда урталыкны ничек табырга икән? Әйе, без өйрәтәбез бит инде балаларны, гомумән кечкенә яшьтән, хәзер мин инде психолог буларак сөйлим, шулай бит, этләрне яратырга, гомумән йорт хайваннарын яратырга кирәк диеп, әйе бит. Һәм инде кечкенәдән балага әти-әниләр этләр, мәшәләр бүләк итәләр. Әмма дә ләкин менә мин монда инде алда әйтелгән фикерләрне тыңлаганнан соң килешәм. Бөтен этне дә йортта асрап бетереп булмый. Бөтен этнең дә хуҗасы булмый. Кыргый этләр була, шулай бит, урамда килеп салап тешләп китүче этләр. Минем үземнең этләр тешләнә. Мин мондый вакытта менә бу кыргый хуҗасыз этләрне әйе йоклатырга йоклатырга дигән киңәшне әйтер идем. Чөнки бик куркыныч. Баланы әти-әни авыл җирендә булса да саклап бетерә алмыйлар. Шулай бит ул урамга йөгереп чыгып бетә, ул бит инде теге шикликтә утыра торган ни түгел бала. Урамга йөгереп чыга, ә урамда эт узып барганда, бәлки ул кыргый эттер, бәлки ул теге хуҗасыннан чыгып киткән эттер. Ул инде мы вакытта тешләргә мөмкин. Ни өчен закон ягына каралмый менә бу йоклату? Менә проблеманы без һаман күтәрергә тырышабыз, ләкин чишу юлларын менә нәрсә тоткарлы? Ни өчен мондый сәясәт алып барыла икән? Защитники деген алар активлашып шушы законнарны үткәрделәр. Бу дөрес әйбер түгел, реаль булырга кирәк. Гуманизм булырга тиеш. Гуманизм иң беренче чиратта кешегә булырга тиеш, аннары хайванга. Менә Камил туган бик дөрес әйтте ул. Мин ишет тоттым. Менә соңгысы дачада тоттым. Мин чәй иртә белә торган чәйне куядыр идем. Һәм иткә ашарга чыга. Әле мин үзем ашаганчы итне ашатып керәдер идем. Ул шулай булырга тиеш. Ул Шын дус. Бул буранда мен мына мархум булды. Бик тыныш яшыйдым. Ансыз бик тыныш түгел. Ләкин бу хуҗалы этләр, хуҗалы эт хуҗасы җавап бирә. Яңадан әйтәм. Приютлар бу дөрес түгел. Яңадан кабатлап әйтәм. Мен репортажларны күргәнем бар. Ул этләр өчен төрмә. Габдулхаев әфәндегә сүз бирегәл, приютлар бүген нинди функция башкара? Аларның бу очракта менә эффективлыгы дип әйтик, ни дәрәҗәдә?
приютлар республика бойынша жетмей. Мына бу федерал закон кабул ителди бит инде. Приютлар турында кызганычка каршы әле уйланылмаган иде. Мына федерал закон эшли башлады, талаплар килди. Приютлар бойынша бизде мына республика бойынша 14 приют, но аларны приют деп айтып булмый, аларны тек орысча ул аталайын да не места для временного содержания животных. Рифат әфенде әйткенше, аларның шыннан да менә шартлар буенча төрмәгә тиңләп буламы, этләр төрмәсенә? Юк, ул бүгенгесе кендәге приют дип әйтәбез инде, аларны тиңләп буладыр, ә шул ук вакытта безнең бит әле республикада кабул ителгән менен постановление бар. Әгәр ул приют ул таләпләргә туры килсә, бу вакытта анда бөтен әйберләр дә каралган була. Ә монда этләр урамда булмасын өчен, мин бит инде федераль законны әйттем дә, менә каршылар булды, мин аны аңлыйм, ул минем үземнең фикерем түгел, федераль закон кабул ителде, без аны үтәргә тиеш. Шулай бит инде. Ә минем үземнең фикерем, алырга иде менә Германия опытын дип әйтәбез инде. Германияда это алырга уйлыйсың икән, 100 евро чамасы налог түләргә кирәк. Этне регистрировать керек. Керек. Ялгыш кына чыгып китсә, штраф менә күпме дип әйтәсезме? 25 мең евро. Ул машина, яхшы машина бәясе тора. Шуннан да безнең илдә бәлки күреп тә һәм күз алдына китереп булмыйдыр. Ә менә кайсы чит ил мисалларын бездә кулланып була бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа ғасыр телеканалында той аны нұқтап тапшыруы. Бүгін біз әлігі да баяғы сұқбай әтілер тұрында сөйлесеміз. Реклама кеткенше енді фикір олыша башлаған еді. Гүлнас, мына сіз де фикірлеріңізді айтыңыз. Ғұман, әтілеріні не дәрежеде йоқларға керек бүгін? Мына шулық йоқлату мәселесінде деп әйтейік. Приютларда тұту, анар шулық томғалар, мына бұл биркалар деп әйтейік. Аларның әһәмиеті зор ма бүгін? Әлі ол бары тек шулық мына бұл закон негізінде ішіне тұрған іштер ғана ма? Миңа қалса, қазіргі программалар ұйқылату болсын ма, ол әліккіге ату болсын ма үшіләсе, біз мұнда бүгін жиылышып, әлігі проблеманы қалиту юлларын іздемәс едік. Йо, үшіләмінің де түрлі юллары бар бейді. Ол, мәселен, қамин үшіләмәске мүмкін. Мұнда бейді факторлар да көп. Біз әтлеріне жауаплылыққа тартабыз. Ләкен аларының ұрамда барлыққа келуіне кішілер ғайыплы бейді. Кімніңдер әті шығып кеткен, яки уланы мақсус шығарып жіберген, кешке қатты еріп қайтарлы деп. Ол қояндар анда күшіклер алып қайта. Ну, 7-9 күшік. Кімге керек 7-9 күшік? Олар аны бір ой болса өстіре, нары шығарып жібере. Урамларда бүгін шулы Қозан урамларында әтілерінің көп болу. Фарит әфенді, мен еші керек, шулы ойға аларының қарбірсін приютқа да, алар кішіге тошланмай екен, мұна аларыны не ішлетірге бұла бұл ішірақты? Алмаз тошланмай деген сөз үй ғыл. Ол 3-4, 2 саның тошланмасқа мүмкін. Әмәдәлі екен шуларының бірісісі шундай тошланатырған әт болып, аның 2-сі анаға қошылып кете. Шуңа көре бүгінгісі күні урамда ерей тұрған әтлеріні еде болмаса приютқа кіртірге данын шығармасқа, еде болмаса аларыны ұйқылатырға. Башқаша бұл проблема. Әлбетті, әлбетті. Алмас айтып бітірейік сөзім. Мына бүгінгісі күні біз алып қарасақ, мына статистиканы алып қарасақ, мына тішленген әтлерінің хужалы болған әтлеріне де жауапқа тартқан не пеше процент шырақ бар. Бүгінгісі күні мен құрықмеше айтелем, 0-5% та ұйық. Хужаларын біле тұрып. Кішілерден тұрамыз. Кішілерден бұнда кішілерден тұрып. Аларын жауаплыққа тартып бұла закон. Әгер де бұла закон, административ закон бар. Әгер де ол кішіленген екен, нинди административный, еті ұғалуына қалып. Нинди жазалар құралған адам? Қатай ұғалуына. Нинди жазаға қадар? Қатай ерігінден мәхрум етуе қадар бар ма? Йоқ. Әгер смертельный случай екен, өлім білен, конечно, ұғалуына іш бұла. Бұл мына шулық мисалларға айланып қойсақ, оның формулировкасы статьясы болар. Мына ғұман кісілер кеңесте берейік әлі нәрсе ішлерге біз бетінде шул хақта да сөйлесуге тиіс. Әгер де сенің қоршыңа әтілер ішер екен, балалар қойбірлер өздері мектептен қайтып келе, білсе мына неше керек тұтаруға керек өзіңді. Алар бары болашақ һәм біз оңлағанша мында енді әлігі проблема әлі тез арада ғана хәл етілмеешек. Әлбетте, мына кіші әйбет ет талау білән әлі көзге көз ұшырашмаған келіш, оның әтілерден қорқу деген хисі жоқ.
Әйінді мә, әгер де ол әтінің тігі үру болсын, үру білен құрқыта әтілер шылай бейт, ейсе толау білен құрқыта, бұл үшірақта енді кішіде мені шушы паник атака, паник құрқу дейіп аталау психология тілінде бейт, кинофобия башлана кішіде. Хәм енді ол әтілеріні көруге тігі құрқып қала, нәрсе үшілерге білмей, нәрсе үшілерге керек мені бұл үшірақта, мені әйтірге жіңіл. Әмеді ләкін аны үшілерге керек. Мені өзің қолға алып, Эт янынан узарға керек. Әгер де эт талаған урынан башқа енді ментігі узарға құрқам деген ұшырақта да, тағын мәрі үші әйткенде, нужно пережить этот страх, не бояться переживания. Құрық меші, тағын бір қат, мәне шушыды құрқы қисын жиңеп, шул урыннан узарға керек. Шул әтлер қырыннан узарға керек. Әйінде балаларға, балаларына әтлер талаған ұшырақлар болса, үлкенлеріне де, бұл ұшырақта мен тәкдім етер едім, әтлер білен бәйлі кинолар қорарға. Әтілер білен бәйлі рәсімлеріні балаларға көбірек көрсәтірге әтілер турында оңай фикер тудырып, әкірін-әкірін құрқу кейхісін оларға. Әмәдәлі кейін, біз күміне көп мүгіне фәнни тілді әйтсәк тә, әйбетіне шылай іштәрі керек, бұлай іштәрі керек дейді. Кіші күңілінде ол құрқу кейсі бар бір қала. Өз-өзімді тігіншік әйтем, мені прорабатывую деп әйтемей бейді. Мені әшіл бір құрыққан ұрында, мені құрқытқан ұрында, мен қат-қат ұзам. Құрқам, но ұзам. Хәмейді, ләкін мені әйбет, мені әшілай жиңесің деп әйтерге мәмкен қой бір білгішілі. Жиңілмей ол. Ол бар-бір күңілінің бір пышмағында, мені әшіл құрқу ұтырып тұра. Мен мұнда сіздің арада ең көп әттер біле әшіткен кіші. Мені менің әлеккегі студентім тұра. Мен мәңләген әттерінді даваладым. Мәңләгендір. Менің санағаным ең. Хәм мен аларының психологиясын бей яқшы білем. Мені қатта үстелге салғаш, ол тартыда тігілей бұл айта бақшы. Бік қаты қысадырым. Мен қожамын. Ол шоннан тұнышылым. Әт ғайат күшілі тұя сенің қорыққаныңды. Ғайат күшілі. Ол яңынан ұзып кету деген бір сөз. Аңсы ең жеңгілі басып тұрға. Хәм әгерді осы үстіңе сикіре екен, бұл шырақты не ішілерді? Әгерді қоша башлайсың екен, әттен кейте башлайсың екен, ол сыразды сені қуа башлай. Мені менің әттім барайы. Тыңшы барған кішіге бір нәрсе ең. Велосипедта барған кішіні көрсе сыразды ташланадыр. Кішіге тезірек қышқырадырым тоқтады. Тоқты бір нәрсе. Оларының инстинктлар, охотничий инстинкт, ол қуа. Қуа екен, ол тішілей уже. Шоңа көре, қатябі басып тұрға керек. Мұнда қашып құтылып болмай бар бір. Үндәшірге әтке керек. Сүйлешірге керек. Мен әтлер біле, қар вақыт кіші біле сүйлешкен кім сүйлешем, команды біле түгіл. Бұсы тағым бір басып тұрға керек. Қоядыр мен оқыдым, точно айта алмайым, әтнің көзіне қарамасқа керек. Бұл вызов. Сен мен мені қарамасқа керек әтке. Тыныш, тұрасың, оңға қарамайсың. Шынки югіріп барабыр ұзып кете алмайсаң, әт қобып жетті, әт қобып жетті, ол бірнешікті. Шоңа көрі, білгілі, мені мен әтке қаршы бар алам, аны құрқытыр үшін. Ол менің тәжірибем. Кішілер білмейді. Шаба бошылар, қоша бошылар, үстіне секірсе қорқалар. Теорияда барысында, яқшы паника білген шоқтамында барысында кенше. Камиль әфен, сіз енді фикірмен келесіз? Үйірі білен әттілеріні көрге шәйімі, ауыл жерінде болсын, шәхәр жерінде болсын, атналар бойы бір картинны, алар балаларға да ташлануын көрсетелер. Әмі ләкен бізді бітәлі шонды қызмет бар. Ауылда болса, ауыл советі бар, шәхәрде болса, аның жауаплы кішілері бар. Аны біт атналар бойы бұ қәліні көзетіп ұтырған ненді де болса қәл итерге керек. Біріншіден, екіншіден, әтіне алу, мәселен, әт тәрбиелерге алғанда, кіші, мені бұ қазір сүйленген қәр бір проблема, кіші әзір болырға дейір. Шетелерді тәжірибесін әйті біз, шетелерді бұлайғына әтін алып болмай, анда бірнеше атына дәуамында сенің білен ұқытуы алып баралар, әйімі үйретелер, нешілерге, нешік сақланырға, нешік тәрбиелерге әтіне. Әбізді кім тілесе шул, әм жауапсызлық.
жоопсызлык мына шушы хәлләргә китерә. Беренче чиратта дәүләт тарафыннан таләпләр көчәйтергә тиеш. Көчәйтергә. Эт аласың икән, син ниндидер дәрәҗәдә мәгълүматлы булырга тиеш. Аны ничек тәрбияләргә, аның белән ничек шөгыльләнергә, булай гына бүген алдың, иртәгә капкасыннан куып чыгардың, ул мына шушы хәлгә китерде безне. Бетерергә кирәк мондый хәлне, чөнки фаҗигалар артканнан арта. Бакчаларда күскүне күпме эт мәше кала? Кытышкыш, без шахсы кыла. Күпме эт мәше кала бакчаларда күскүне? Балаларга алар жай көне, әйдә уйнарга. Күскүне үйгә алмыйлар. Үйләрдә осрау да авыр бит әле. Фәрит әфәнде, сездә. Монда сүз кузгалды, авыл советлары дип әйтәләр, районнар дип әйтәләр. Менә бүгенге көнне мин аерым алган бер районны гына әйтәм. Бюджеттан бирелә бүгенге көнне шул этләрне татыр өчен, саклар өчен, һәм аларны карар өчен 300 мең сум акча. Әгәр дә бер һәр бер районда 100-дән артык эт кенә булса да, бу 10-15 эткә дә җитми ул акча. Бер этне татыр өчен. Қойларға мұражағат етерге, кімдерге әйтерге бұла, мұнда оңлашыла, интернетті айызырға бұла мұражағат етерге, әгер де урамда итлер көрділер екен, шолай ойынды ола сақласын үшіроқлар болды екен, мұна, кімге мұражағат етіп бұла? Күшілер әлі ұл мәғлум әтінде біле бітірмейді. Біздің республикада закон негізінде исполкомларға берілген бұл вакалет. Шоңа көре, мұна, ол сайтларды бетілді өтін исполкомларға мұражағат етер керек, ол полномочия бар оларныкы. Һәм киләчәкне ничек кирәк күз алыйсыз? Менә нидерәк үзгәрешләр кертергә кирәк? Монда инде рәшүлек система дөрес эшләсен өчен. Менә аңлаттык инде, әйе, Германия мисалын бәлки безнең өчен килешеп итмиләр. Менә кемнәрнең мисалы безнең илгә туры килер иде. Юк, аны килештерә кирәк. Минем уем, минем фикерем менә бу әйтелгән федераль законга үзгәртмәләр кертерләр дип ышанып калабыз без. Аннан приютлар буенча Мәскәү мин природы информация җыеп алган иде. Ул каралар да приютларга акча бирелер дип уйлыйм мен. Әгәр бу сары биркаларны кешеләр күрәләр икән, исполкомга шалтыратырга кирәкме? Әгәр агрессив булсалар, шалтыратырга кирәк. Менә бу Германия опыты дип әйттек бит инде, ул безгә аны туры китереп була. Ул бит инде җаваплылык дигән нәрсә бар. Этне аласың икән, ал. Закон бит каршы түгел, налог түлә. Әгәр тагын бит әнә Байцовский дигән породалы этләр бар, алар өчен Германияда 1000 евроға кадәр ул 100 000 була бит инде безнең акча белән. Әгәр алган эт өчен бер баш булса, ул анда Германияның кайсы урыны шуннан тора, 100-дән алып 150 евроға кадәр налог акча бит инде хөкүмәткә керә дигән сүз. Аннан соң приют төзергә дә һәм җаваплылык та була. Аннан соң иң мөһиме бит менә шул, әгәр алганнан соң этне обязательно регистрация булырга тиеш. Регистрировать иткәч аны чипировать итәләр. Әгәр ялгыш чыгып китсә, аны тотканнан соң кемнең икәнен беләләр. Чыгарып җибәргән өчен опять җаваплылык булырга тиеш, штрафы булырга тиеш. Нас монда проблемадан чыгу юллары бармы сезнең өчен, ничек уйлыйсыз? Мен хаса шул Германия сулы безнең өчен минем идеал. Юк, идеал, ләкин кешеләр тотыр микән, шул чыгарып атулар алар артмасмы тагын да, әгәр дә этең өчен әле акчада түлисе, аны булай да инде менә Камил әфәнде әйтә, ашатырга. Беренче арада бәлки артыр, ләкин аннан соң кешеләр бит инде кабат алар өчен бәлки уйлый башларлар. Юк, ул бит җаваплылык дигән әйбер бик кызыклы әйбер. Германияда, шул Германияны әйтәбез инде, ул илне премьер итеп алды икән, анда приюттан этне алырга мөмкин, 250 евро акча түләргә кирәк. Сатып алган вакытта ул бит җаваплылык була. Ә бездә бит туган көнгә менә инде бәйрәмгә киләләр дә, карап кына ачалар да, о, сюрприз, эт баласы, мәче баласы алып килгән. Башта күрәкме? Карап торырга, кичкенә вакытта матур була. Менә аннан соң кая куярга? Нәтиҗә ясап әйтсәк, Фәрит әфәнде, менә бу этләрнең язмышын хәл итүдә нәрсә таян тасы барга тиеш? Таян нуктасы булып, монда дәүләт законны кире карап, яңадан бу законны карап, һәм җирле үзедәрләргә күбрәк вәкаләт биреп, акча финансирование бирмичә, бу мәсьәләне чишү Шиши булмый дип әйтер идем мин. Рифат әфәнде, сез килешәсезме? Мин юк. Монда кардинально булырга тиеш. Яңадан әйтәм. Хуҗасыз эт булмаска тиеш. Ул Германияда әнә бөтенләй каралмаган. Ул хуҗалы этләр турында сүз бара. Бүгенге көндә әгәр хуҗасыз эт ул приютка алынырга тиеш, күпмедер вакыт эчендә аны алмыйлар икән, ул йоклатылырга тиеш.
біздің башқа енді қойғы жоқ ма? Ол приютларда бар-бір шул түрме қолашақ. Түрмеде де ошаталар, кішілеріне де ошаталар. Лекен ол әттерінің ошатуы, мен көрдім енді репортажларыны. Юзлеген әтке бір шилек әйбір шығары бұрғыталар. Ол бит ошау түгіл. Тересінші агрессияда тұрған. Кім аларға ит ошатсын. Ит ошарға тиш. Мында енді кішінің жауаплылығы бұларға тиіштір. Шылай бит тоян нұқтасы. Хүкіметнің, хәм енді халықның, кішінің, кімнің қолында ит бар. Бұл жауаплылық бұларға тиіш тояны нұқтасы мына бұл ұшырақта. Қызғаныш, сұхбайтлер білен жидді іш олып барылса да проблем әлі хоманда хәл етілмей, бұл ұшырақта өзі бізіні, хәм балаларымызны соқылап ешесе кеді деген тілекте сау болашамыз. Есенлікте көршірге осын.